Assalamu alaikum, kurmetli körermen. Bugün 13 tamız. Abay Құнанбайұлы атамыздың туған күні. Осыдан 3 жыл бұрын ресми бекітіліп, 13 тамыз бүкіл республика жұртшылығы тойлап жатыр, қуанып жатыр. Біз де бүгін кезекті сабағымызды сол Абай туған күні бастап отырғанымызға қуаныштымыз. Менің әріптесім жас абайтанушы Абылайхан Нұрланұлы. Екеміз қара сөздерді таяуда бастаған едік, соны жалғастырамыз. Абылайхан, енді қандай бір ұсынысың бар, айтып отырсың алдымен? Енді асама, бізде міне жақында қара сөздер басталды, міне өткенде көрсеткен осы кітап бойынша. Бізде міне үшінші сабаққа дейін өттік, енді төртінші сөзге келдік бүгін. Енді мына Абай атамыздың бүгін мына келер туған күні дейді, 177 жыл болды. Енді және де мен айта кететінім, осы қара сөздер деген Абайдың 40 қара сөзі бұл. Өте жандай бізде мысалы бір дәрісті екі сабағын ғана өтіп жатырмыз да, негізі баяу өтіп жатыр. Осы жиірек өтсе екен, апта сайын мысалы бір сабағын өткізіп отсақ, сонда кішкене көрермендерге де түсінуге де жеңіл бола ма? Үзіліп қалмайды дейсің. Арадағы байланыс үзілмесе екен деген ұсыныс бар сондай. Әбеке, мен қолдаймын. Бір екіншіден мен өз тарапымнан да ұсынсайтын біледі, осы жаңа тақырып қойсақ. Ол тақырыпқа Абайды оқы, таңырқан, басың шайқа деген Сұлтан Махмұттың айтқан жақсы сөзі бар. Сол тақырыпқа қойып, осы қара сөздер жылдамдатып жеделдетіп кішкене уақыттан ұтуға тырысайық. Жақсы, енді тағы да айтатын нәрсе, Абай атамыз ол қазаққа берген Алла тағаланың шамшырағы, бір қараңғы сейілткен, бір жол көрсеткен ұлы ұстазымыз. Соның бір дәлелі, қараңыз, 30 шетелде, алшақ шетелде Абайға ескертуші қойылды, көше берілді. Бұл енді қазақ тарихында бұрын соңды болмаған оқиға және болады деп мен ойламаймын да. Сондай данышпан атамыздың қара сөздері әрине бір үлкен қомақты қазына. Бұл тіпті шын айтқан совет кезінде осы қара сөздерге түсінік берілген жоқ. Неге? Себебі оған бойлап тереңдесе советтік идеологияға қарсы боламыз. Большевиктік коммунистік идеяның бәрінде мұнда жоққа шығаратындай күш бар. Сондықтан бір қанша рет Абай жинағы басылып қайталанып шығып отырса да қара сөздер түсінік берілмей келді. Сондықтан біз қазір еркін заманда тәуелсіз елде отырып алғаш рет деуге де болады, емін еркін бойлап ой бөлісіп отырғанымызға біздің бұл бақытымыз. Бастайық онда. Жақсы, енді бізде бүгін өткен жолы екінші, үшінші сөзді өткеміз. Бүгін бізде төртінші және бесінші сөзді өтеміз. Төртінші сөз бұрынғы сан бойынша алтыншы сөз. Алтыншы сөз. Айтпақшы, айта кететін оқырмандарға түсінікті болу үшін, біз қазір Мүрсейіт көшірмесіндегі ритмін келе жатырмыз. Ана совет кезіндегі емес, ол бұрмаланған рет сан ауыс кеткен, ол жүйелі түрде жетпейді халыққа. Біз сол Мүрсейіттегі түпнұсқа бойынша. Түпнұсқа бойынша. Жақсы. Енді бізде төртінші сөзде бұнда Абайдың қазақтың бір мақалы дейді, өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік дейді. Бірлік қандай елде болады, қайтсе тату болады білмейді, қазақ ойлайды. Бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса екен дейді. Олай болғанда байлықтан не пайда, кедейліктен не залал деп жаңағыдай бастап сұрақ қойған. Осы абзац бойынша айтып отырсақ, өйткені өте ұзақты ары қарай мағынасын айтасыз. Абайдың осы жазу стилінің бір жақсы нәрсесі, бірден сұрақ қояды, одан өзі жауабын беріп отыр. Осында қойылған екі сұрақ, екі мәселе, жаңа өзің айтып кеттің. Біріншісі бірлік деген немене? Бірлік деген немене? Екінші тірлік деген немене? Екеуін де ажырату керек. Соны айтып береді. Сол бірінші алдымен бірлікке тоқталайық. Бірлік, Абай айтады, малға бірлік емес дейді, ақылға бірлік болу керек. Ақылға дейді. Ақылға. Егер де дейді, малға бірлік деп соны ойласақ, ол антұрғандық дейді. Ол одан кейін ел оңбайды дейді. Оны көзіміз көріп жатыр. Біз осы тәуелсіз құрғаннан бастап малға бірлікті ойладық. Пайда табу керек. Мал көп болса болды, малға бірлік деді де қателестік. Көп шаруамыз бітпей қалды, түкті де өнген жоқ. Қазіргі бір кедей елдің бірі болып отырмыз. Абайдың айтып отырған ақылға бірлік деп отыр, ол мүлде басқа нәрсе. Ақыл деп бұл арада Абай адамның жан,
dünyasın, ruhun ayıtı otur. Gördünüz mü? Sol akıl degen nemekeni tüsünüp al керек. Kim mashhurustun bir sözü var. Eğer adam akıllı bolsa deydi, ol bir körükti kiyim kiyip kelgen bir keremet sımbatlı adem adam bolup körünöt deydi. Akılına baylanıp. Eğer de akılsız bolsa, akılı tömen bolsa, ol adam bir şok bir şok kiyen beşara şimdi üyine de kirgisi kelmeytin, iyisi mümkün bir jaman adam bolup körünöt deydi. Mine akıl yani adamga nur berip turatın nerse. Şakarım, akıl деген ölçüsüz bir jarık nur deydi o. Mine sol, sonuctan sol abay akılga birlik dep sol nurdu aytıp otur. Sol sonday mağınada ol bul matematikanı teşişetin nemese bir tehnikanı oylap tabatın akıl emes ol. Kasıp jasaytın. Kasıp jasaytın ol zattık akıl go. Mine abaydın aytıp otur, mine köngül go ruhqa baylanıstı akıl deydi. Soğan birlik kerek deydi. Sonda ol birlik nağız boladı, şınayı boladı. Malga birlik ol opanay buzuladı. Misal üçün siz ağayında ekeumiz bir ferma açtık. Ondan keyin bağıp qağıp jürmiz. Endi küz kelgende sen arıqtaw bir jabağın aldında men semizdir jabağın soysam, bit sonun aŋı basalıp ketti. Aŋı basalıp. Anı meğin aldap ketti, özünü semizin aldı deydi. Titti nerseden dow basalıp. Al ruhani jaŋa aqılğa birlik bolsa, ol kerisinşe jaŋağı ağasın endi sanağa aytardı. Mına jaqsın ağam alsınşa. Onun balası көп қой, сол жерінші деп сүйтіп тұрады. Өзімді қош, мен емес, мен ойламайын деп. Бір шығыстың бір әңгімесі бар, мен есімнен кетпейді. Бір ағайынды екі жігіт тұрады көрші ауылда. Сол біріне бір ұн тасиды, түнделетіп. Ана оны ұтып қалмас үшін деп. Содан кейін анау форман дейді, жәшік қараса оны азаймайды. Бұл не нәрсе деп апара береді, қысып қой екеуі бірін бір тас бір жолған түнде кездесіп қалады. Сөйтсе екеуі біріне бірі тасып, соны міне сыйластық ағайыншылық абайдың айтып отырған бірлік сондай бірлік. Сонда адам көркейеді, ісі жанданады, ананың түсі өнеді, сіздің дәстүріңіз өнеді. Ал егер де олай болмаса, қазақтың мақалы бар ғой, абысын тату болса, ас көп. Ас көп міне. Ағайын тату болса, ат көп. Осындай бірлікті айтып отыр. Иә, иә. Мына жерде жаңағы мысалы малыңды беріп отырсаң, атасы басқа, діні басқа, күні басқаларда жалынып бірлік қылады дейді. Иә. Жаңағыдай сен малыңды беріп жалдап алып дейді соны. Және тағы бір жаман жер дейді абай атамыз айтады. Ондай малға бірлік болса дейді, малы көп бір бай әкесінің не ағасының қасында жүрген бала ұмытылмайды. Иә. Себебі мал бар ғой. Сенеді, сенеді. Сенеді оны. Мен өзім қайтам тыраштанып дейді, ол еңбектерін қояды. Міне малға бірдің жаман жері сол. Жаңа бір адамға артық қойып соны. Осы миллиардер, миллионер болып кеткен адамдардың ұрпағы неге өнбей өспей қалады? Бәрі наркоман болады, құртылады. Түгел құртылады. Себебі ол дайын нәрсе келеді. Малға бірлік деген сол. Мал. Дайын асқа тыққа асық деген сияқты. Оның әкесі ол малды бермей, қылымды беріп, ананы баланы өнерге үйретсе, ол жалғастырар еді. Балса егер. Балса. Сондықтан мына малға бірліктің екі жері жаман жері бар. Жаңағыдай адамның бұзады, екіншіден жаңағы ұрпақты аздырады. Соны түсіндіріп айтып отыр. Мұндай қара сөздерді абай сияқты жазып айту ол мүлде данышпандық, ғұламалық. Кейбір әңгіме шығып жатыр ғой қазір. Ой, бұл қара сөзді НКВД жаза салған, немесе алаш арыстары журналистер жаза салған деген де әңгіме ол. Жаза алмайсың. Иә, біз мысалы осыны талдап отырмын, жарты бет, бір бет қана екен де осы сөзді. Бірақ жаңағы өте түсіну қиын. Қиын. Бір хабардың өзі жетпейтін сияқты маған. Өте қиын. Бір сөзбен отырып қалуымыз мүмкін. Иә. Енді ары қарай жаңағы өнер алды бірлік, келесі ырыс алды тірлік деген абзацта жаңағыдай осы ол қай тірлік деп сұрақ қойды бұл жерде. Иә. Бұларда ырыс алды тірлік деген қай тірліктің де екі түрі бар. Біреуі абай айтып отыр ғой, ит тірлік деген жаңағы тырбанып өз қамыңды ойлап сол құлқынмен жүре берген тірлік болады. Иә, иә. Екінші сен көпке дұрыс болсыншы, адал болсыншы деп мысалы жолды салсаң, сен 40-50 жыл жүретін қылып салуың керек асфальтта. Иә. Сонда сенің көңілің жайлы, жаның жайланады, ұрпағың да разы болады кейін. Сен сол жолды сапасыз салып, жартысын өзің қалтыңға салып жүріп мініп алсаң, ол оңбағандық болады. Сен бұларда тірлігің ит тірлік болды. Сол сияқты біз қазір айттым, әрбір ауылға миллиондаған ақша бөлінді, су тартылды, бірақ су жоқ ешбір ауылда әлі күнге дейін. Yeah. Ол семей, Аягөз деп қай жерде. Неге? Себебі тұрбан аппарат шала шарпы істейді, сол қаржы құмға көміліп кетіп жатыр. Егер де сонда жүрген азаматтар, кішісі болсын, үлкені болсын, шын адал көңілмен істесе жаңағы
тірлікті, ит тірлік емес, берекелі тірлікпен. Онда ол сапалы, жаңағы су елдің бәрі ішеді, рахатқа батады, әрбір үйге су ағып тұрады. Қандай жақсы? Береке болар. Береке болады, ана өзі істеген кісі оны рахаттанады. Рахаттанады. Ал ондай рахат алмаған, жаңағы ит тірлікпен жарты ақшаны өзі қымқырып қалған адам түбінде ол әрине оңбайды. Неге? Құдай бар, Құдай көріпті. Деген ойды айтып отыр. Себебі былай деп аяқтай сөзін. Сырттың пысық, ішің нас болып жүріп, тірімін деме дейді жаңағыдай, ұрлығын деп. Онан да Алла жіберген ақ бұйрықты өлімнің өзі артық. Дейді, міне, бұдан артық қалай айту керек. Жаңағындай ит тірліктің міне соңы осылай болады. Одан өлім артық дейді. Себебі сен пайда келтірдің орнында зиян келтірдің. Қиянат жасадың. Мына жерде кеселді жалқау қыл жақпас. Әзір тамақ, әзір ас. Сыртың пысық, ішің нас, артын ойлап ұялмас дейді. Сонда сыртың пысық, ішің таза емес, сен артын ойламайсың. Сол заманда айтып отырса да, абай, сол қоғам әлі де көп өзгерген жоқ. Деген себебі бізде өте күшті жаңа қараңғылық басып тұрады. Жаңағы біз айтып отырған жан әлемі, жаңа жанқұмар дегендер, ол көп адамдар, қазір біз тыңдап отырған адамдар болсын, оларға бір жаңғырық сияқты естіледі. Сенің алдында тамақ емес ол, не нәрсе ол, не көрінбейді, не айтамыз қоямыз дейді. Мысалы, кейбір адамдар айтады ғой, мысалы, бір адамдар бір осындай пайдалы нәрселер айтып жатса, ағартушылықпен айналысып жатса, ол сен неге олай істейсің жаңағыдай, сенің үйің, күйің, жағдайың бәрі бар емес, ол саған не керек ол деген сияқты. Соны айтады, абай соның бәрін біліп, бүйдейді жаңағы сөзінде. Есті бүнін дейді жаңа жаңарқ барыны. Білсем деп жөнін дейді. Көп іздедім қаңғырып. Абайдың өзі жанын екен, бұл неге керек екен іздеген. Ал жай адам әрине оны қаңғырып іздемейді де, қой деп жаба салады. Одан кім зиян шегеді? Өзі зиян шегеді, ұрпағы зиян шегеді, айналасы өмірі текке өтеді. Бүкіл ол зиян шегеді. Сондықтан қазіргі заманда бұл абайдың айтып отырғаны өте өзекті. Ит тірлік болмау керек, тірлік адами болық, адамның атына сай болу керек. Ол үшін әрине саудада болсын, мына базарға барсақ алдамау керек бірімізді-біріміз. Таксимен жүрген әлгі жүргізуші ол өзінің бағасын адалдау кез келген дүниедегі ненің бәрі сонымен өлшенеді. Жаңа функциясын дұрыс атқару керек деген сияқты ғой. Сонда екі мәселені айтты абай. Бірлік деді, бірліктің екенін түсіндірді. Иә. Рухани бірлік керек. Ақылға бірлік дейді. Сыйластыққа, махаббатқа бірлік, соны айтып отыр. Екінші тірлік деген ол тірлік көптің қамын ойлап өмір сүр. Өзіңді ұмытпайсың ғой, былай да. А бірақ адал жүріп, жаңағы жолды сапалы істе. Суды тарттың ба ауылға? Иә. Оны соңына дейін жеткіз. Деген сияқты. Міне осында ғибрат. Осында енді жалпымнан жартып айтқан екен мына жерде, бірақ тағы көп нәрселер айтуға болады екен мына жерлерде. Әрине. Бұларда жаңағы өзі бірлік пен тірліктің өзі бүкіл дүниенің танысы ғой. Біздің қазір күнделікті таңертең тұрамыз, кешке дейін істейтініміз тірлік, кешке дейін істейтініміз сол не бірлікке, не бірлікке қарсы істейміз. Қиянат жасаймыз. Бұл туралы Шәкәрімді де жақсы айтқан ғой. Тәңір жолы, енді Құдай жолы дейді ме? Тәңір жолы дейді, ақ жүрек, жүрегің таза болса. Сайтан деген қиянат ол. Кез келген бір қиянат жасайшы, бір кішкентай ғана бір сайтансың, сайтан деп қиянат. Ақ жүректі ертерек дейді. Ертерек, ескердағы қыл әдет. Қыл әдет деп, иә. Деген міне, осы сөзге Шәкәрім сөзі дәл келіп тұр. Сонда жаңағыдай ертерек деп қамдан деп тұр осы ғой. Иә, жасыңнан солай әдет қыл, солай әдет қыл, әдет. Себебі өте қиын, әдетің болмаса, сен кез келген уақытта қиянат құрынғың келіп тұрады. Біреудің өш алғың келіп кетеді, біреудің кектенесің, кез келген неден ши шығады. Сонда негізі мысалы абайдың сөздерімен жалпы ертерек деп жаңағыдай Шәкәрім айтты ғой, ертерек әдет қыл деп. Сонда мысалы абайды тезірек, мысалы адамдар жас буын тезірек түсінсе, мысалы адам 70 жыл өмір сүрсе, 70 жыл өмірі былайша айтқанда босқа кетпейді деп ойлаймын енді өзім. Әрине, егер үйретпесең адамның өз бетімен өссе, ол 40-қа дейін білім жинайды материалдық. Бәрін білдім деп ешкім тыңдамай қалады. Оның бәрі мал табуды біледі. Одан кейін 40 пен 60-тың арасында ол жаңағыдай жайқап жүреді өмірді. Үй алады, машина. Одан кейін 60-тан кейін ойланады да білім жоқ екенін біледі, білім алғысы келеді.
Bilim, ruhani bilim yok. Yeah. Odan bir oğuz devletin ağıratın şak keletti. Kayrat çiğir bulmay aladı. Sonra da Tayo'da bir əlimetlik jelde bir psikolog alım aytıp jatır. Bastık atılmandır, mektepte tek bilim beru kerek. Yeah. Tärbiyedegin əngimen aytmandır de. Min soğan jettik. Bu endi bul soğanda bilimsizliktin şeyi öz psikolog bolup bolat tura. Bilimdi, ruhani bilimdi mektepte beru kerek. Yeah. Osını bärin aytıp oturup, jaqsı jaman nekin aytıp oturup, ол ұстаздың міндеті, ол міндетті түрде, тек ана география мен химияны берген ол ұстаз емес онда. Негізгі міндеті. Иә, сонда ескерде қыладет деген абай шәкірім айтып отырған, сол жастан баланы тәрбиелеу керек. Иә. Және түсіндіріп беру керек, ол неге онда адал болу керек, неге ондай болып түсіндіріп әр жағын. Себебі әр жағында Құдай тұр, әр жағында сенің бақытың тұр деп. Құрған емес. Бізді қан немен айтса да, ой, бұлай таза жүр, бес нәрседен қашып бол, бес нәрседен қасық бол дейді, айтады, ол бір құлақтан кіреді, деген шоқтан шығады. Иә, иә. Себебі оны түбін айтпағаннан кейін, неліктен айтпағаннан кейін. Қазір көп сол рациональный бастағы білімдерге көп күш салады. Соның кетеді, одан біз еуропалық, не еуропа болмадық, не азия емес, әйтеуір әлгі судың үстінде келе жатқан, ұшып келе жатқан шөп салам сияқты келе жатқан жағдай. Тәрбие, идеология өте әлсіз болып тұр қазір. Білім жаңа шала жарт кеш білім деп сосын деді. Иә, абай жарт адам дейді, жарым адам дейді. Себебі ол тек материалдық білім алды, ол өзінің кәсібін алды, болды. Адамды қалған жоқ. Жан екенін білген жоқ. Білген жоқ, білген жоқ. Оны айтқан жоқ, түсіндірген жоқ ешкім. Сен айт, түсіндірмесе оны білмейсің, жаңа жан қырық деп ойлайсың. Мхм. Өте бұл ауыр нәрсе түсіну. Абайдың бір ғажабы осы біз сөздеп отырған сөздер абай осы хакімдік жаңа бастаған кезде жазып отыр. Ақшоқы ауылында тыныш жерде жайбарақат алаңсыз жазып отыр. Ол кезде ешқандай проблема болған жоқ. Оспан елді билеп жатыр, болыс болып. Ана Абдрахмандар оқып жатыр. Ділда Бәйшесі қасында өте бір жақсы кезде 91 жылы. 91 жылдың, бірінші 91 күзінде осы сөздер жазып отыр. Бұл әлі хакім емес абай. Бірақ хакімнің не екенін біліп, хакімдік шыңында көріп, соны келе жатыр. Беттеп келе жатыр. Енді сен көрінген тойға жетесің ғой. Бұрын ол қайда барарын білмей іздеп жүрді, ағартушылық дейміз ғой. Ана жазды, мынаны жазды. А енді көргеннен кейін ана хакімдік бекітілген жаңа даналық, бәрі Құдаймен байланыстыру керек, жанмен байланыстыру керек екенін әбден біліп келгені соған келе жатқан мынау үлкен таудың етегінде қазір абай. Иә, иә. Бірақ біледі биік қайда екен, бақытты біледі. Терең ойдың телміріп соңына еріп деген сияқты. Иә, иә, соған келе жатқан өте маңызды. Бұл қара сөздің ерекшелігі сонда. Жаңа абай хакімдігін қарсаңында тұр. Келесі сөзге көшейік. Енді бізде келесі бесінші сөз, бұрынғы ретпен жетінші сөз. Бұнда енді өте мына адамға ең керек нәрсені айтады. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем жесем ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса тән жанға қонақ үй бола алмайды. Хам өзі өспейді, қуат таппайды. Біреуі білсем екен демекілік дейді. Сонда мына адам тән мен жаннан тұрады дейді. Жаңағыдай тән болмаса, жаңағы адам тән де жаңа жетілдіру керек деп тұр да. Мына сыртқы денесі сауыт дейді ғой, киім. Осын жетілдіру керек. Және ішкі адам жаны бар дейді. Жан білімге талпынады дейді. Көрсем білсем деп тұрады дейді. Жаңағы осы және мына астыңғы жағында мына бала кішкентай кезде өсіп жетілген кезде әртүрлі нәрселерді көріп ол немене бұл немене итірсе де біреу шуласа деп өзі мысалы прогресста жүреді ғой. Ал адам мысалы өскен адам мен ақылдымын деп ойлайды да. Ана кім Бенджамин Франкли деген сөзі бар екен, соның сөзі ғой деймін. Көпшілік адамдар 25 жасында өліп қалады, бірақ оларды 75 жасында жерлейді дейді. Сонда 25-ке шейін ол оқиды да. Сосын ары қарай тоқтайды, сонда 75 жасында өледі. Бала бөледі. Иә, сонда анау баяғы кезде институт оқыдым дейді мысалы, магистратура соны білім деп ойлайды да көп адамдар. Мен кезінде институтта оқығанмын 4 жыл андай мындай деп, соны бір білімдімін деп өзіне бір не санайды да. Абырой санайтын адамдар бар. Сол қателік сонда адам өспей қалатын сон, білдім дейді да. Иә. Білдім болдым. Негізінде дәл 70-ке 80 келген ол түк білмеген бана. Одан қарағанда ана жасы мектепте оқып жүрген балалар мысалы күніне 5-6 сағат бақ оқыса бір нәрсе осыны үйренеді ғой. Осыны айырып берсеңіз осы. Иә, осы бұл арада бірінші айтатын нәрсе мына адам өзі тән мен жаннан тұрады деп ежелден айтады, бірақ оны ешкім абайдай түсіндіріп берген жоқ. Ол не нәрсе екен? Себеп салдарын түпкі мәселесін айтпаған абайдың ерекшелігі сол. Бұрынғы жырауларда болсын, бәрінде
тән мен жанда айтылған мен мынадай абай сияқты солардан болмысын ашып айтылған жоқ. Бұл қара сөздің ерекшелігі сонда, кәраметтігі де сонда. Соның кейін абай айтып отыр, тәнді, тәнін құмар да керек дейді. Себебі сен ішпесең, жемесең, сен оны жанды қалай сақтайсың? Денің сау болу керек. Зор айту керек ана өзің. Иә, салауатты тәніңді, дұрыс тамағыңды іш, бәрі дұрыс. Бірақ тәнді көріп тұрмыз, жан көрін бүгінгі жан құмары біз семсем деген ол бір жерге барады да тұрақтап қалады адам. Болды, мен дипломым бар, әрі қарай керек емес. Елдің айтқанын мен де білемін, мақал мәтелдің бәрін білемін, сөйлей аламын, болды дейді де тоқтайды. А ол жан құмары онымен қанағаттанбайды, жан одан кейін қайтан жабылып қалуы мүмкін. Жанның сәулесі ұлғая беру керек. Иманды болу, адам болудың мәселесі осы жан құмарын тыңдап, жүрекпен өмір сүру болып саяды жаңағы. Абай сондықтан соңын өкінішпен айтып отырған айтады, сол менің сөзімді тыңдап отырған ешкім жоқ дейді, бәрі де дауласа кетеді, өзім білемін деп тамыр адырайып кетеді дейді. Сондықтан бұл арада мәселе абайдың жаңағы тек қана айтып отырған жоқ, бұл мынау жақсы, мынау жаман деп түсіндіріп отыр. Жанның құмарын тыңдау керек, себебі ол Құдаймен байланысты нәрсе жан. Сен Құдай жолында болсаң, сен неше түрлі неге маңдайың тасқа тимейді, мәселе сонда. Сен тура жолын табасың да... Көп қателеспейсің. Иә, сен тура жолды тапсаң, қалай тура кетесің? Тура жолды тапсаң, машинада адасып кетсең, сен бір батпаққа да түсіп кетуі мүмкін, бір жарға да құлап кетуі мүмкін. Адамның өмірі үшін керек бұл, ана құрған әңгіме емес. Сондықтан сол жанды сен тыңда, біл, соны ізден әрі қарай дейді. Сонда сен ол тарта береді, сен қуатын күшейе береді, сен өзің де жақсы есті адам боласың, беделді адам боласың. Иә, және мысалы жан Құдайдан келе жатыр ғой мысалы. Құдайдан кеп, Құдайға қайтып бара жатыр. Иә. Енді мына шәкәрім келдім, қайтсам пайдам, өлген соң не боламын дейді ғой. Сонда қазір мысалы жан ретінде біз Құдайдан кеп, Құдайға қайтып бара жатырмыз. Бірақ осы мысалы аралық өмір, мысалы не істесем пайдам, осы миссия мысалы, мән дейді ғой, әр адам өз бір мән табады ғой өмірін біреу. Мұғалім бірі, дәрігер деген сияқты. Сонда бұл мысалы жан екенін білу және де жанның жаңағы құмары, жанның құмарын қанағаттандыру, ләззатын алу. Міндетті түрде. Мысалы тәннің ләззаты қысқа ғой, мысалы тамақ, ұйқы, мысалы бір ләззаттар қысқа. Жанның ләззаты ұмытылмайды және ұзақ, бірақ бұл жабық. Иә. Сондықтан егер де тамақ беріп отырсаң, жанды машинаға жатып бензинің бітіп қалса тұрып қаласың. Сол сияқты сен жаңа дұрыс айттың, 25-тен кейін тұрып қалады да 75-ке дейін тұрып қалмай елу жыл, одан 70 төледі, бала бөледі. Себебі санасы сол күйі қалған, ештеңе ойлаған жоқ, Құдайды ойлаған, ештеңені ойлаған жоқ, ойнап күліп жүре берді. Қазіргі біздің абай заманда да ойнап күліп, қазақ біршама той төлеп өткізді ғой енді, шын айту керек, кәсіпке ұмтылған жоқ. Өнер мен ғылым іздемейді, өсекпен өтірікті жөндей салып деген. Сол сияқты қазіргі заманда да көп өзгеріп кеткен жоқ болса. Көп өзгеріп кеткен жоқ. Сол той, сол қатымқана жұмасына бір екі рет бару, ас беру, қызық концертке бар, қызықтап өмір сүріп жатырмыз. Себебі қызығын көр, қызығын көр, айтатындар қызық. Біз абайдан алыстап кеттік. Абайдың алыстаған идеология жоқ ол жерде. Ұлттық идеология деген ол алаш арыстары болсын, қандай совет кезіндегі ақын жазушылар болсын, бәрі абайға тіреліп, абайдан нәр алған. Мұқағали кәрімәттер білеміз ғой, бұның бәрі әр жағында сусында ғана ғой тұр. Содан кейін ол шығып жаңағы жан құмарын алған адамдар қайсы, Қасым Аманжолов кім болса да. Біз соны қазір абай білімнің ләззатын татқан кісі міндетті түрде. Ол бір ұстаз есік ашпай, ол сен ешқашан есікті аша алмайсың. Біз сол абайды қазір 30 жылда жабылып қалды да, қазір абайсыз өмір сүріп келеміз. Тек абайға ескерткіш қоямыз, одан кейін туған күніне ескерткішке барып әлгі гүлшоғын қоямыз. Қалған 365 күн қалған ғой жабық. Ол керек жоқ. Мектептің атын береді, жолдың атын береді, университет деген. Сыртқа ішін көрмей дейді. Сыртын таныған дұрыс емес деп абай айтты. Сыртын танып, сүтпес сырын көрмей деп. Сонымен біз сыртын ғана танып, соған мәжбүр жүреміз. Бұл енді мен ойлаймын, уақытша нәрсе, себебі еркін заман, тәуелсіз заманда ерте ме кеш пе мынау буырқанып абайды іздеген шақ келеді. Кішкене тамағымыз тойғаннан кейін, үйіміз көбейгеннен кейін, жолымыз жүргеннен кейін ондай уақыт келеді. Сонда абайға совет одағы кезіндегі абай басқа да, мына қазіргі абай басқа болу керек. Иә, иә. Ол басқа абай. Анау совет дәуіріндегі абай сол заманға лайықталған сондай неде стереотип қалыпта тұрған абай.
Bir formatta. Formatta міндетті түрде. Себебі Құдай жоқ деген заман болды. Тап күресі деген заман болды. Ол заманда мүлде басқа идеология болды. Иә. Қазір басқа. Мына жерде енді келесі абзацта дүниенің көрінген һәм көрінбеген сырын түгелдеп, ең болмаса денелеп білмесе, адамдықтың орны болмайды дейді. Және де әзелде Құдай Тағала хайуан жанын адамның жанынан ірі жаратқан дейді. Сол әсерін көрсетіп жаратқан дейді. Жаңағы сол туралы айтады. Сонда және осы ғылымның жолына жаңа неге салмаймыз деп мына жерде аяқтайды да. Бұлар өте дұрыс айтып отыр. Абай хайуанда да жан бар, адамда да тән бар. Адамның жаны ерекше. Бұнда ақылға бергендік, ерекше ақыл бергендіктен, сезім бергендіктен абай айтып отырған хайуан болу өмір сүрмеу керек. Саған не үшін берді ақыл мен? Сен ғылымды ізде, өнерді ізде бір биікке шығу үшін берді. Тіпті өнерді істемесең де бір ақылды ақсақал болып өмірді дұрыс өткізсең соның өзі үлкен пайда. Біздің қазіргі заманымызға қарасақ, біз қазір немене қуанамыз? Мысалы үшін әлгі бір жерден бір боксер ұтып алса, немесе бір балуан алса, жарыста жеңсе, сондай бір аты бәйгеден келсе, сондай соған қуанамыз да, егер де ғылыми олимпиададан бір химиядан ба, басқа бір компьютердің жағдайынан алып келген балаларды біз білмейміз. Білмейміз. Атын да естімейміз. Абайдың айтып отырғаны сондай сол жағына көңіл аудару керек. Ғылым, кәсіп, өнерге соған ұмтылса, онда өзінің материал жағдайын да жақсарады және жан талабы да сол. Бір жағынан негізі мына Абай ғылым деп айтқан, мысалы қазір Жапония, Германия сияқты мемлекеттер ғылымның арқасында мықты болып отыр ғой. Сонда егер ғылымды білсе, адам мына осы материалды әлемде де бақытты болады және де рухани жағында қанағаттанып, жаңағыдай білімнің ләззатын татқаннан кейін өзінің жан екенін біліп, уақытша ғана қонақ екенін біліп, өмірін былай дұрыс өткізеді деп ойлаймын. Ғылым ол негізгі қозғаушы күш қоғамның кезігі. Ұлт өзінің ғылымын жасау керек. Ол ана Жапонияны дайындала салайық деген өте қате. Бізге қайтесің, пәленбай 30-40 жыл бірдеңе іздеп отырасың ба? Ана дайындалайық деген өте қате. Себебі ғылыммен шұғылданған адам, қоғам ол өзіне жан ләззатын алады да өзін өзі тазара бастайды. Тазара бастайды. Анау оңай олжа оңай ақшаға қызықпайды ол. Себебі түсінеді ғылым. Ғылым өзі түсіндіреді, соған әкеледі. Жаңа технология болсын, тіпті жаңадан бидайды қалай, тарыны қалай салуды ойластырсын зайти ауыл шаруашылығына. Соның бәрі ғылым. Сондықтан ғылым ұлттық болу керек. Әрбір облыста, әрбір ауданда өзінің ғылымы болу керек мынандай. Соны зерттеп, күн сәулесі қанша түседі, қанша су керек, оның бәрі ғылым. Сондықтан одан таза бір бидай алып, таза бір өнім өндіріп, бұның бәрі ғылым арқылы келеді. Сен мына өзі дача дейміз ғой, сондағы бір айналдырған кішкентай өсімдіктерін өсіру үшін мен талай өзім шұғылданып жүрмін ғой. Өсіре алмайсың, сен білмегеннен кейін ғылымын, оның ана қай уақытта оны бабын білмегеннен кейін оның бәрі ғылым ғой, біз білмейміз. Содан кейін маған сен 20-30 жыл шұғылдан білім болмағаннан кейін ол өнімді жоқ. Сондықтан абай ғылым деп қайта-қайта соны айтады. Ғылым, ғылым адам жақсартады, ғылым сенің ақылыңды нұрландырады. Мына кез келген мысалы көп ана ғылым білім, мына профессор болып жатады ғой, соны көп ана бір оқыған наука сондайдан алады деп ойлайды ғой. Мен мына біраз болды естідім, мына шет мемлекеттерде мысалы спорттың түрлері болды, әртүрлі спорттың, соның өзінің жаңағы профессоры, докторанттар болады екен да, жаңағыдай соны әбден зерттеген, соны былайша айтқанда желген шағып майын ішкен, қай әдісті қалай жасағанда, қалай анатомия бүкіл адам зерттеп психологиясын, соны жаңағыдай балаларды үйреткен кезде дайын ғылым мысалы тезірек жетіледі адам. Сондай ғылымдар толып жүру керек бізде. Бізде мысалы оны былай сыртынан қарайды да ол жай бір не істеп жатыр деп күресіп жатқан адам. Бізде ғылымның дәрежесі жоқ, өтірік ғылым аталып кетті. Одан ең жаман ғылым академиясында жауап тастап тіпті. Керек жоқ қазақ ғылым. Себебі ойладық дайын да әлгі алма сатып алғанды сатып аламыз деп. Олай болмайды. Ғылым деген өзі жергілікті шығу керек. Әрбір қалада, әрбір ауылдан ғылым шығу керек. Және ол доктор атағын алу шарт емес ол. Ол жақсы бір кәрімет шопан болса, ол да ғалым. Себебі ол біледі қай жерде малды өсіру керек екенін. Қойдан кейін сиырды жаю керек, сиырдан кейін жылқыны жаю керек. Бәрін тәртібін біледі, ол ғалым адам. Ғалым адам. Сондай мағынада ғалым деген өзі жаңағындай, біріншіден материалдық әлемге, екіншіден Абайдың айтып отырғаны әлгі хакімдік ғылым бар. Ол да рухани білім. Ол жаңағы иман игіл дейміз, ол ішкі әлемді жаңартатын ғылым. Сонда бәрі де ғылым атына кіреді. Жаңағы
dünyanın ışkı sırı da, dünyanın sırtkı sırı da. Mesela ben tabi bir nasıl etmişim, mesela can ve tən deydi o, mesela can bilimge ımtılsa, tən cana kadar şiyem, jesem deyip tırtırat deyip. Bırak sonunda, mesela bir adamlar, mesela, енді бірыңғай тәнмен не бірыңғай жанмен кетіп қалу болмайды ғой енді бұл өмірде. Екеуін қалай ұстау керек соны айтсаңыз болсын. Анда адам баласы болғаннан кейін тепе-теңдігі қалай болады? Біз адам баласы болғаннан кейін екі шетке кетіп жаңа біреу хайуан сияқты болып кетсе, мүлде біреу ана сопы боламыз, дәруш боламыз деп былай қарай кетіп жатады. Мына дінде жүргендердің көбі сол біз таза Құран хадиспен жүреміз деп олар екі шетке кетіп қалады. Қоғамның талабы айтады Абай айтады, ортасы, алтын ортасы болу керек. Сирейін айтады. Себебі сенде тән де бар, сенде жан да бар. Екеуін қосындысың сен. Екеуін қанағаттандырды. Тек жанды қанағаттандырам деген ол болған атақты керемет сопылар. Олар енді ілеуде бірі ол... Мыңнан бірі. Мыңнан бірі ол Құдайдың берген өзі рухани несімен жүреді. Олар оған азаптанбайды. Ал біз бала шаған сол жолға жүрде үгіттей алмаймыз. Біздікі орта адам бол деген орта жол. Анау кемел адам жаңа айтып отырған. Ол кемел адам екен болам мен. Мұнан бір, миллионнан бір болады. Біздікі жай ғана адам болу. Мына жақ жарым адам. Сол жағы қалай гармонияда ұстау керек соны. Әрине, сонда жарым адам да болған жаман. Ана сопы болды мүмкін емес. Сондықтан бізге қалады не? Адам болу. Адам деңгейі. Адам деңгейі. Ол өзің жан екеніңді білу, шама келгенше көп-көп пайда жасау. Тәрбиелеу өзін. Жаңағы шама келгенше ғылымға бұрып ғылымды қадірлеу жаңағы тек материалдық ғылымға емес жаңағы рухани абайдың айтып отырған рухани ғылым абайда материалдық сөз жоқ қой мына жерде келесі абзацта сол өрістетіп өрісімізді ұзартып құмарланып жиған қазынамызды көбейтсек керек бұл жанның тамағы еді тәннен жан артық еді тәнді жанға бас ұрғызса керек еді дейді сонда жаңағы осы тәннен қарағанда дейді жан жаңағыдай артық еді дейді керісінше біз ана жан тәнді басшы қылып қойдық деп тұр сонда иә сол жан күшейсе тәнге бұйрық бере алып жаңағыдай нәпсіміз жеңіп бұл тіпті жеке адам азаттыққа шығады жеке ұлттың ғана проблемасы емес бұл әлемдік проблемаға айналып тұр мысалы үшін қазір ресей неге украинаға шабуыл жасады себебі олар өздерін ананы бағындырып тәннің талабымен біз аға ұлтпыз ана сен кіші ұлтсың бізге кіресің деген талап қойып отыр бұларда ешқандай да жаңағы жанның иісі де жоқ жан билеу деген ақылдың ешқандай ақылдың несі жоқ ақыл жаңағыдай суық материалдық ақыл суық ақыл суық жаңағы мәшһүр ұрсып айтқан ғой суық ақыл болса сен бір шоқ жоқты киген адам сияқты иісі бұрқырап тұрған бір жаман адам болып көрінесің кәпір болып көрінесің сондай ақылмен жүргенде сөйтеді біздегі қазір қоғамда да сондай ақыл көп жаңағыдай нашар ақыл әлгі адамды робот сияқты болып жүр ғой иә тән билеген ақыл тәннен басқа бір қазір бір кез келген қазақты бастық қойып қоя қойшы ол сразу мінезі өзгеріп шыға келеді сәлемді былай беруі мүмкін ол бәрі өмірден көрінген нәрсе иә иә неге айнып кетеді қол себебі оның ішінде әлгі мен жанмын деген ұғым жоқ тек тәнмін деп жүр өзін танымаған дейсіз ғой танымаған білмейді өзін танымаған ішінде кішкентай болса сәуле болса ол ондай айнымас еді ол бір жолынан қайырылмайды абай айтпақшы асыл адам айнымас дейді сондай асыл болу үшін жанға билету керек мен ана бабалардың дүниетанымындағы мысалы жыраулар поэзиясы болсын оқыған кезде мысалы олар білім алғанда біздегі сияқты емес ол толық білім жаңағы құдайды тану өзін таныған ақ пен қараны айырған ғажабы ол кезде мына медресе сияқты молданың алдында көрді да кішкентай кезінде көрді содан ұстанып қалады және де оларда андай көбінесе мына санадағы ментальді дейді ғой өлімнен қорықпаған екен олар қорықпайды өлімнен де қорықпаған ештеңеден қорықпаған сондай былайша айтқан кезде азат өмір сүрген ғой былай иә бақыт қанағат пен құдайшылдық пен сабырмен өмір сүрген бұл өте бір бақытты кез қазақтың ол дәстүрлі қоғамы оны өзіміз быт шыт қылдық неше ғасыр бүлдірдік сондықтан бірақ алда жарық сәуле бар абайымыз бар біз енді абайдың туған күні бүгін тағы да қайырлы құтты болсын семей халқы абай атамыз барда қазақ нашар ұлт болуға қақымыз жоқ өрлейік өсейік Шәкәрім атамыз айтқандар қайнар өмір жайнар көңіл ар ілімі оқылса деп сонда абайдың ілімін айтқан абайдың сөзін айтып отыр аман есен жақсы күнде кездесейік рахмет